Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға назар салайық. Қарағандылықтар Масленица мейрамын тойлады. Өткен жексенбіде қала тұрғындары Кеншілер мәдениет сарайының алдына жиналып, мерейлі мерекені атап өтті. Өткен сенбі күні қаламызда облыстық жас ақындар айтысы өтті. Сөз бәйгесін біздің арнаның тілшісі де тамашалап қайтқан болатын. Астана командасы Нимбургқа есе жіберді. Елордалық баскетбол клубы чехиялық командадан айласын асыралған жоқ. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Ағымдағы жылы облыс бойынша 19 мыңға жуық ірі қара мал сатылып алынбақшы. Сондай-ақ мал бордақылау шаруашылықтарының да саны артпақ. Сыбаға бағдарламасын дамыту бойынша дәл осындай іс-шаралар мен жоспарлар облыс әкімдігінде өткен жиналыста талқыланды. 13 мың мал басын бордақылау бөлімдері ағымдағы жылы 4 ауданда ашылмақ. Олар Бұқар Жырау, Абай, Жаңарқа және Асакаровка аудандары болмақ. Аймағымыз бойынша фермерлер шаруашылығының желілері құрылып, 19 мыңнан астам ірі қара мал сатып алу жоспарлануда. Соңғы 5 жыл ішінде сыбаға бағдарламасы бойынша аймақтарда 30 мыңнан астам мал сатылып алынған. 2010 жылдан бастап облысқа шетелдерден 2 мыңнан астам мал тұқымды ірі қара мал әкелінді. 6 мың басқарылған 2 мал бордақылау алаңы салынып жатыр. Сыбаға бағдарламасы бойынша 25 мыңға тарта ірі қара мал басы сатып алынды. Айта кетер бір жайт, облыста асыл тұқымды ірі қара малын сатып алу тиісті деңгейде жүргізілмейді. Абай, Ақтоғай, Бұқар Жырау, Асакаров аудандары жоспардан қалып келе жатыр. 2011 жылы аталған аудандарда бар болғаны 3 мыңнан астам шетелдік ірі қара мал сатылып алынған. Ал өткен жылдарда бір жылдық көп жылдық шөптерде егу және сүрлемдеу көлемі біршама азайған. Көп жылдық жайылым алаңы 2 есеге, бір жылға отырғызылатын шөптердің алып жатқан аумағы 9 есеге, мал азығы дақылдары 3 есеге азайған. Бұл өз кезегінде малды өсіру мен бағуға өзінің кері әсерін тигізуде. Облыс әкімі шенеуніктерге тыңайған жерлерді тиімді пайдаланудың шешімін табуды тапсырды. Себебі облыстағы мұндай жерлер 300-ге жуық гектарды алып жатыр. Ірі қара мал етін жоспар бойынша арттыруды тапсырамын. Бұл жерде шаруашылықтарда үлкен мүмкіндік туып отыр. Олар бордақылау алаңдарын пайдалана отырып, сыртқа шығарылатын ет өнімінің көлемін ұлғайта алады. Дәл қазіргі уақытта көктемгі жұмыстарға 160 тонна көп жылдық шөп пен 210 тонна бір жылдық шөптердің тұқымы дайындалған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда шабындықтың 21 мың гектарға артатынын көрсетеді. Аймақ басшысы ескі көп жылдық өсімдіктерді қайта жаңартып, 1 сәуірге дейін тұқым себу жұмыстарын аяқтауды тапсырды. Меруерт Балкеева, Олжас Қаббасов, Бахтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағанды жұртшылығы Масленица мейрамын тойлады. Славян халықтарына ортақ мерекені тұрғындар алаңға жиналып атап өтті. Май аптасының соңғы күнінде концерттік бағдарлама өткізіліп, көктем мезгілімен қауышқан жұрт әртүрлі ойындар ойнады. Кеншілер мәдениет сарайының алдына жиналғандар саны көп болды. Мерейлі мерекемен өзгелерді құттықтауға келгендердің бірі Юрий Пикторинский, өзімен қоса балаларын ертіп келген қала тұрғыны үйде де аталған мейрамды ерекше тойлаймыз дейді. Маған бұл мереке өте қатты ұнайды. Үйде туыс туғандар бас қосып, қимақ пісіріп мерекені ерекше атап өтемін. Бүгін мейрамның соңғы күні, балаларым да көңілі көтеріліп қалды. Славян халықтарының ортақ мерекесіне айналған мейрамның шығу тарихы ежелден бастау алады. Бір апта бойы халықтар қыс мезгілінен өтіп, жер жіпсіген көктеммен қауышқан кезінде тойлайды. Мереке күндері тәтті тоқаш, құймақ, ірімшік, бәліш пісіру дәстүрге айналған. Май аптасының соңғы күні кешірім сұрау күні ретінде бекітілген, яғни адамдар бір-біріне алғыс білдіріп, кешірім сұрау арқылы жан тазалығына қол жеткізеді. Бүгінгі мереке мұндағы халықтардың тату тәтті өмір сүріп жатқандығын көрінісі десек те болады. Әртүрлі ұлт өкілдері болсақ та бәріміз бейбіт өмір кешудеміз. Бүгінгі шара жастарға үлгі көрсетуге бағытталған. Ұланғайыр даладағы ұлт пен ұлыс ұйысуының айқын көрінісіне куә болған қарағандылықтар шырқалған әндерге қосылып, ұйымдастырылған ойындарға өздігінше атсалысты. Олардың құрметіне арнайы дастархан да жайылды. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қаббасов, Бахтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Абай ауданына қарасты Вольный елді мекенінің жанындағы саяжай жарымжан жандардың мекеніне айналған. Онда тұрып жатқан мүгедектер қайырымдылық үйін ашқысы келеді. Еңбекке жарамсыз болса да орталарына дәл өздері секілді жандарды қабылдауда. Тақырыпты тілші жалғастырсын. У нас тут 3 домика жилых, нас 15 человек, мы здесь живем, мы трудимся сами здесь, в огородах.
Шыны орнына терезесі жылтырмен қапталып, қабырғасы құлағалы тұрған. Мынада үйлерде екі аяқтары қарасаннан, екі қолдары білектен кесілген жандар тұрады. Бұлар тағдыр тәлкегіне түсіп, өмірдің ащы сабағын алғандар. Барар жер басар тауы жоқ болғандықтан, жылуы мен жарық жоқ саяжайды паналауға мәжбүр. 4 жыл бойы мүгедектердің мекені болған бұл үйде 15 жан тұрып жатыр. Өткен өмірлерін өкінішпен еске алса да, келер күннен күтетін үміттері мол. Надо как-то научиться. Бұл өмір емес, мұны жақсы түсінем. Кезінде жақсы өмір сүретін мүмкіндіктер де болды. Бірақ сол мүмкіндіктерді қолдан шығарып алдық, қателестік. Ал қазір бізде жұмыс істеу мүмкіндігі бар. Бақша саламыз, көкөністер егеміз. Бұл жерде адамдар өздерін керексіз сезінбесе екен деймін. Сондықтан шамамыз келгенше жұмыс істейміз. Қайырымдылық үйін ашсақ деген ойымыз бар. Бұл көп шығынды қажет етеді. Саяжайда өмір сүріп жатқандарға азық-түлік пен киім-кешекті Вольный елді мекенінің тұрғындары әкеліп береді екен. Ал ауыз су 10 метр тереңдіктегі ұңғымадан алынады. Оған да біраз қол күші қажет етіледі. Отсюда питьевая вода на скважине. Да, 10 метров 5 нас глубиной. Вот качаем со скважины воду питьевую. Бұл үйлерде тұратын жарым жан жандардың тек 4-теуінің ғана құжаты бар. Қалғандары құжаттың жоқтығынан өздеріне тиесілі жәрдемақыларын ала алмай жүр. Бақша қазу секілді қара жұмыспен 4 адамның зейнетақысына қарап отырғандардың қатарында Ирина да бар. Бұл жаққа келгеніне көп болмаса да, адамдарға бауыр басып кеттім дейді. Балалар үйінің бұрынғы тілегі сонау Алматыдан келген. Мен Алматыда дүниеге келдім. Алайда өмірдің маған тартқызбаған азабы аз болмады. Көшеде түнеген кездерімді әлі де ұмыталар емеспін. Мені Қарағандыға осында бір адам әкелді. Басында барасың ба деп сұрады. Мен бірден келістім. Себебі жоғалтатын еш нәрсе жоқ еді. Үйім жоқ, отбасым жоқ, құжаттарым жоқ, қаңбастар санатындамын. Бұл жерде өзіме іздеген бауырмашылдықты таптым. Сан қилы тағдыр тоғысқан мына үйлерде мүгедек адамдар осылай өмір сүруде. Қарашаның қара жаңбыры мен ақпанның ақырған аязынан дірдектеп шығатындар бастарына дені дұрыс баспана болғандарын қалайды. Ол біз секілді қоғамнан тыс қалған жандарға арналған қамқорлық үйі болар еді дейді. Себебі келесі қысқа мына саяжайдағы ескі үйлер төтеп бермесі анық. Ну, хотелось бы такое вот нужда у нас вот, чтобы неравнодушные люди, чтобы мне нас помогли. Там, чтобы дом приобрести, хотя бы чтобы вот этим людям таким, чтобы было где-то тепло, свет, хотя бы домик какой-нибудь. Меруерт Балкиева, Олжас Габбасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымыз жалғастыратын боламыз, біздің арнамыз қосулы болсын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин. А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Жезқазған, Балқаш және Теміртау қалаларындағы перзентханаға әлемдік жоғары деңгейдегі УЗИ құрылғысы орнатылды. Қондырғының құны 60 миллион теңгенің көлемінде. Сонымен қатар жүкті әйел адамдарға УЗИ-ге тегін түсуге де жағдай жасалған. Инновациялық технологияны Далк диагностика компаниясы облыстық денсаулық сақтау басқармасымен бірлесіп жүзеге асыруда. Ультрадыбысты қондырғы адами факторларды қалай атқаруға болатына дейін дәрігерге хабар бере отырады. Аталмыш құрал гинекологиялық ауруларды ғана емес, адамның барлық дене құрылысына УЗИ сараптамасын жасайды. Жүкті әйелдер емханалардан УЗИ құрылғысына жолдамамен жіберіледі, ал басқалары ақылы түрде өту қажет. Жезқазған, Балқаш және Теміртау қаласының айналасындағы болашақ аналар енді өз аймақтарында емделмек. 2017 жылға енді осы мемлекеттік тапсырыспен балалар арасын тексерісті жүргіземіз деп жоспарлап отырмыз. Қазіргі күнге бұл бізге үлкен көмек, өйткені осы уақытқа дейін бұл УЗИ аппаратын болғанша дейін біз науқастарымызды, әйелдерімізді Қарағанды, Астана қалаларына жіберетін болатынбыз. Қазір енді өзіміздің перинаталдық орталықтың ішінде тексерістен өткізетін жағдайымыз келді. Ана мен бала денсаулығын нығайту үшін ультрадыбысты құрылғының көмегі зор. Осынау қондырғы арқылы анасының ішкі ағзасы мен шарананың жағдайын 90%-ға дейін анықтауға болады. Дәрігер тіптен іштегі сәбидің анатомиялық деңгейіне дейін көре алады. Жаңа қондырғы акушер-гинекологиялық ауруды тез әрі сапалы түрде бағалайды. Заманауи техника Америкадан лизингке алынған. General Electric Valison S8 соңғы маркалы УЗИ аппарат. Айтылған аппарат 2D, 3D, 4D визуализациясын жасай алады.
Қарағанды облысында 60%-ға жуық шейіт болған сәбидің туа біткен кемістігі болған. Енді заманауи құрылғының көмегімен ана мен бала денсаулығына кәсіби түрде сараптама жасалмақ. Әрі сәбилердің өлімін азайтуда үлкен септігін тигізбек. Жаңабек Наров, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әйелін қызғанған жігіт үшін Қарағандыдағы теміржол вокзалынан 245 адам қауіпсіз жерге шығарылды. 13 наурыз күні Абай қалалық ішкі істер басқармасына белгісіз адам 42 жастағы еркісінің Алматыға жол жүретінін және оның сөмкесінде жарылғыш зат барын хабарлаған. Істің аққарасын анықтамақ болған жергілікті полиция қызметкерлері вокзалға барып еркісіні ұстады. Арлан арнайы жасақ өкілдері оның екі сөмкесінде тексеріп жарылғыш зат таппаған. Аталған жайт үшін теміржол вокзалынан 245 адам сыртқа шығарылды. Дәл сол күні жалған хабар берген азамат өз үйінде құрықталды. Күдікті өз жарын қызғанған соң мас күйінде өз қарсыласына кедергі келтіру үшін осындай әрекетке барған анықталды. Қызғаныш отын тұтатқан күдікті 6 жылын темір торда өткізуі мүмкін. Ұсталған азаматтың заттары, ұялы телефоны мен сим-карта тәркіленді. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 273-ші бабы терроризм актісі туралы жалған хабарлау бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Өзге де жаңалықтар жөнінде, шығыстың жаңа жылы Наурыз мерекесі Қарағандыда ұлттық өнер айтыспен басталды. Сөз сайысы Наурызбен қатар Әлихан Бөкейханның 150 жылдығы мен тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналды. Бұл айтысқа тәуелсіз еліміздің мерейтойына орай аймағымыздағы жастары 25-ке дейінгі 14 ақын қатысты. Таңдайына тәңір сөз салған ақындар берілген тақырыппен қоса аймағымызда болып жатқан сан алуан мәселелерді де қозғап өтті. Осы көзбенен бейгарыз насыл оятқан далада балаларды көремін, темек шеккен қалада аналарды көремін, күннен күнге азайған қараларды көремін, ініге тәрбие бере алмас ағаларды көремін, көшеге шықсам кейгезде телефонға телмірген жастарды көремін, жүралмай жүрген тұралмай күлалмай жүрген жыламай мастарды да көремін, әйелдердегі жаураған шаштарды да көремін, бақанада бере алмас аталарды көремін. Көп қазағы менсінбей кеткеннен соң шұбарланып қор болған тіл көремін, қаншама бауырларды адастырған бұл таңда ағымы көп дін көремін, жемқор мен парақордың кесірінен есепсіз жымқырылған құп пұл көремін, доллар бірде шарықта бірде түскен күн сайын мың құбылған құн көремін, қыз тәнімен арын сатқан қыздарменен қыз текеге айналған ол көремін, ерке ғали көзімдік сөз қылғанмен елдің жайы дегенде дым демедің. Бұл жолғы жыр додасына азулы ақындар қатыспай жас жүйріктерге жол берді. Соңынан ерген інілерінен жол бастап Дидар Қамиев пен астаналық Сырым Әуезхан наурыз айтысының шымылдығын ашып берді. Одан кейін шыққан 14 жас ақын жеті жұп болып көрермен қауымды көмейден төгілген жыр легімен сусындатты. 84 мың халқы бар, Жезқазғанда кино театр жоқ дейтін жалпы сөз бар. Дәл қазір моноқала болғанменен кешегі облыстық даңқымыз бар. Бір қалада бір ғана шағын мешіт иманға бетін бұрған халқымыз бар. Оның өзі қаланың сыртын деді мешітке болып тұрмыз жалпымыздар. Құдайдан қорқатын бір пенде жоқ па, еліктеп мешіт салар құман байға. Орталықтан облыстың ортасынан мешіт салған Ахметов Серіктей ағам қайда. Ағымдағы жылы облыстық айтыстың ұйымдастырылғанына 10 жыл толыпты. Аймақтағы ақындар айтысы жастардың қалыптасуына, үлкен сайыстарға шыңдалып шығуына үлес қосып келеді. Аталмыш ұлттық өнердің өңірімізде дәстүрлі түрде жалғасуына жас өрендерді тәрбиелеуде Айтбай Жұмағұловтың еңбегі зор. Ал осынау жыр додасында халық ақыны, өзі де талай жарыста топ жарған айтыскер ақын Қонысбай әбіл қазылар алқасына төрағалық жасады. Мәдениетті болуын талап етеді. Сондықтан да аталы сөзге тоқтау. Қазіргі босқыл жақты әбден көбейтіп алды да халықтың деңгейі түсіп кетті қазір. Мына күлкі театрларының деңгейіне түсіп кетті. Айтыста соған бара жатыр. Сондықтан олай болмау керек айтыста. Аталы сөздерге шығу керек қашан. Ақындар көпшіліктің көкейін тескен мәселелерді сахна төрінде жайып салды. Онда далаға тасталған сәбилер, сапасыз дәрі мен дәрігерлердің жауапсыздығы айтылды. Дін мен тілдің ескерілмей жатқандығы, Қарағанды көшелерінде алаш арыстарының емес коммунистер көсемдерінің аттары әлі өшпей тұрғандығы, басқа да мәселелер көтерілді. Айтыстың бас жүлдесін Шахтинск қаласының ақыны Нұрмұхамед Байсүгіров иеленді.
мен мына менен бағы басым жалғанып тұрғаннан соң атын ұрға. Ал мен болсам ғасырдың ұланымын кеп тұрған жырғымызын сапыруға. Сондықтан сескенбеймін мына сенден оған бола болмайды ақыруға. Әй, ақындардың айтысы сайлау емес, Нұр Отан жеңе берер ақырында. Басқашалау бұл заманның жыр әні, батыс пенен былған қандай бұлағы. Кемені мүбәтті мі, тамада мы шләпті мі, осы боп тұр барлығының ұраны. О, Божы деп ақырып, бақлажан деп бақырып, бұлабытқа толып қалған құлағы. Қақтан бұйрық келіп, басшындайға лайық қолжатсақ, ол да бір ауланың қала, одан кейін ұстаздарымның берген өнегелі тәрбиесінің арқасында деп ойлаймын. Ойындағы дүниелердің бір 20% қол айтылған жоқ негізінде. Уақыт тапшы ғой. Сондықтан келесі болашақта сол 96 сөздің толықтай түйінін керемет бір халыққа жеткіземіз деген ойдамыз. Алдыңғы айтыстарда жастар арасында Доскей Ботбай, Мұхтар Әділов, Ұлан ғасыр Қамиевтар көрерменнің көзайымын айналған. Осы жолы Бекарыс Оспанов болашағынан үміт күттірген жас екендігін көрсете білді. Жалпы айтысты ұйымдастыруға жүлде қорына 1 миллион теңгедей қаржы жұмсалған. Жаңабек Нарыф, Жақсылық Нұртай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Айтыс құдіретті өнер. Осындай атаумен Гоголь атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында белгілі айтыскер ақын Қонысбай Әбілмен кездесу болып өтті. Тағылым танымдық интеллектуалды клубы ұйымдастырған шараға тілшіміз де қатысып қайтқан болатын. Аз уақыт аралығында көпшіліктің көңілінен өзіндік орын алған Тағылым танымдық клубы қараған жастарын тағы да бір белгілі тұлғамен жүздестірді. Орталықтың кезекті қонағы болған Қазақстан халық ақыны, сазгер, белгілі айтыскер Қонысбай Әбіл. Ақын ағамыздың алғаш өлеңдері мектеп қабырғасында жүрген кезде жарық көрген. Айтыс өнеріне сіңірген зор еңбегі үшін 1990 жылы Қазақстан халық ақыны атағына ие болды. Бастау, Көршілер, Алаңғасар, Қонысбайдың қалжыңдары тағы да басқа көптеген еңбектердің авторы. Әрбір елді мекенде, әрбір облыстың орталығында, әрбір ауданда осындай тағылымдық клубтар жұмыс істейтін болса, біздің әлгі әдебиет керек пе, әлде теледидар басып кетті ме, кітап ешкім оқымайды деген түсініктің теріске шығаратын еді деп мен өз басым ойлаймын. Өткен жылдың күзінде ғана тұсау кесілген клубта осы уақытқа дейін бірнеше танымал адаммен кездесу болды. Айтып кетсек, Алмас Алматов, Қойшығара, Салғара сынды тұлғалар қонақта болған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл орталық өсіп келе жатқан жас буынға рухани байлық, үлгі, тәрбие мен білім береді. Тағылым орталығы мұнымен тоқтап қалмайтындарын келер уақытқа көптеген жоспарлар бар екенін айтты. Тағылым танымдық интеллектуалдық клубы осы ұлт зиялылары, халыққа, елге адал қызмет етіп жүрген ұлт жанашырларының, ұлтшыл азаматтардың мына жас ұрпақтың келешегіне, болашағына рухани азық болатын үлкен дүниелер, мол мұралар қалдырады деген оймен құралған еді. Сол жұмыс өзінің деңгейінде жұмыс істеп келе жатыр деп ойлаймын. Шара барысында жазушы сазгер ағамыздың өлеңдері оқылып, бала махаббатында әндер шырқалу өтті. 2 сағатқа созылған кездесуде ақын жастармен сұхбаттасып ақылын айтты. Келген жастарға Тағылым орталығының басшылығы мен жас ақындарға рахметін айтып батасын берді. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Бақтияр Оспан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Астана баскетбол клубы ВТБ бірыңғай лигасы аясында Чехиялық Нимбург командасынан ұтылды. Елордалықтар мен европалықтар арасындағы кездесу 63-98 есебімен аяқталды. Қаламыздағы жастар спорт кешенінде өткен ойынды арнамыздың тілшілері көріп қайтқан еді. Ойын басталысымен-ақ қарсыластар осал емес екендігін көрсетіп бақты. Қауіпті шабуылдар жасаған чехиялықтар астаналықтарға есе жібермес үшін қорғанысы да күшейте түсті. Әйтсе де астаналықтар өз тарапынан белсенділік көрсетіп, ұпай теңестіруге тырысты. Бірінші кезең 12-25 есебімен Нимбург командасының пайдасына шешілді. Арадағы 2 минуттық үзілістен кейінде елордалық клубтың таразы басын теңестіруге мүмкіндігі болмады. Қорғанысты күшейткен нимбургтіктер бұл бөлікте де нәтижелі ойын көрсетіп, көрермендердің ықыласына бөленді. Шетелдік команда 25-48 есебімен үздік атанды.
Ал соңғы екі кезеңде астаналықтар қарсыластарының себепіне қатарынан бірнеше допты артса да чехиялық команда бабында екенін көрсетті. Елордалық ұжым ойын барысында үзіліс алуға құмартқанымен қарсыластарынан оқ бойы озық тұра алмады. Нәтижесінде Нимбург клубы 63-98 ұпаймен айқын жеңіске жетті. Ойында алғашқы минуттардан бақылауға алдық. Әр кезеңде жақсы ойын өткіздік. Қысқасын айтқанда жеңіске жету аса қиынға соқпады. Қарсылас команда үздік сегіздікке енуге тұрарлық клуб. Бүгін жақсы ойын көрсетті. Біз бұл ойынға барынша дайындалған едік. Алайда үлкен басымдықпен ұтылдық. Команда ойын жоспарын дұрыс жүргізген жоқ. Қорғанысымыз да әлсіз болды. Мойындауымыз керек. Нашар ойын өткіздік. Жеңіліске ұшыраған Астана командасы алдағы күндері қаламызда ВТБ бірыңғай лигасы аясында кезекті ойынын өткізеді. Елордалық клуб 16 наурыз күні Жастар спорт кешенінде Санкт-Петербургтік Зенит командасын қабылдайды. Ойын сағат 19-да басталады. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қаббас, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтер командасы да Қазақстан чемпионатындағы алғашқы ойынын сәтсіз бастады. Жерлестеріміз сырт алаңда Астана клубымен кездесіп, 1-2 есебімен елордалықтарға есе жіберді. Ойынның алғашқы минуттарында алаң иелері шахтерліктерге қарсы тұруға тырысты, алайда жаңадан сайланған Йозеф Вукушич шәкірттері шабуылды үдете түсті. Нәтижесінде ойынның 8-ші минутында жерлестеріміз айласын асырып үлгерді. Елордалық команда қорғаушыларының қателігін пайдаланып, Десли Убинг қақпаға гол салып, кеншілер клубын алға шығарды. Соғылған голдан соң астаналықтар таразы басын тең түсіру үшін допты еленуге тырысты. Астаналық Таңат Нөсербаевтың шығарған добын Неманья Максимович қақпаға бағыттаған еді. Алайда жерлестеріміздің қорғаныс шебі сенімді ойнады. Ойынның екінші жартысын астаналықтар қарқынды бастады. Қарсыластардың алаңынан көрінген Неманья Максимович айып алаңынан Деспотовичке көтерді. Шығарылған допты баспен соққан шабуылшы есепті тең түсірді. Одан кейін де доп елордалық команданың иелігінде болды. Шахтер қорғаушысының қателігінен соң Таңат Нөсербаев қарсыластардың бос қақпасын пайдаланып екінші голды салды. Қатарынан соғылған екі гол жерлестерімізге психологиялық әсер етсе керек, қарсыластар алаңында допқа иелік ету қиынға соқты. Ойынның негізгі алаңынан көрініп, гол салуға қауқары жетпеді. Матчтың соңына дейін екі команда да беріспей, көрермендердің ыстық ықыласына бөленді. Қарағандылық команданың келесі ойыны 20 наурызға жоспарланған, қарсыласы Талдықорғандық Жетісу клубы. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.